Ал қазіргі заманда бұрыннан да бер бар шығар. Ыстық моншадан шыға салып, суық суға секіре салатын бір тағы да бір тәсіл бар, иә? Бұл қаншалықты пайдалы немесе зиянды дүние ер азаматтар денсаулығына әсіресе? Бұл жерде айта кететін жағдай, асыра сілтеп жібермеу керек. Біріншіден пайдасы иә бар. Себебі жаңа айттық, ыстықтан кейін салқын бұл именно осы рецепторлардың уақытылы оянуына, жаңағыдай именно суықты сезуге организм. Бұл жерде ең басты мәселе тағы да осы қанды жаңағыдай бұлшықеттер босаңсайды, жаңағыдай мынау ыстықта тұрған кезде именно қан айналымы азаяды, ал салқынға шыққан кезде бірден неғылады. Бұны да жаңағы денсаулыққа қарсы көрсетілім болмаса соны ескеру керек, а бірақ пайдасы өте көп. Әдетте айтып жатады, осы әсіресе ыстық моншада немесе жаңағы әсіресе парда отыру, одан ұзағырақ отырып жіберуі немесе ыстық температуралар, ыстық ванна қабылдау ер азаматтың денсаулығына сәл зиян келтіруі мүмкін деген секілді. Осы жайлы бәлкім бірдеңе айту керек шығар, өйткені регламент дегенде сіз айттыңыз жаңа бәрі өзінің в меру деп жатады орыс тілінде, иә? Тура сол секілді бір шектеу бар ма екен минутына қатысты? Негізі біз мынау семьяны жоспарлаған кезде, енді бала жоспарлаған кезде бір ай немесе екі айға дейін жаңағыдай жоспарлап бастаған кезде осы ыстық баняларға түсуге зиян қоямыз. Себебі мынау сперматозоидтардың өндірілуіне әсер етеді. Сол себептен барлығына бірдей жаңағыдай 5 минут тұр, одан артық тұрма деген жоқ. Егер семьяны жоспарлап жатсаңыз өзі жаңағыдай ше, сол кезде жаңағыдай ыстық баняға көп уақыт тұруға болмайды. Яғни мен ойлаймын 20 минуттан артық уже өте не болады. Ну, кері әсерін тигізеді. Бірақ егер жаңағыдай семьяны жоспарлап жатқан жоқсыз, қалыпты жағдайда барып түсетін болсаңыз, онда тұрған ешнәрсе жоқ. Бізде жаңағыдай ғой, сперматозоидтар өзі жаңағыдай белгілі уақытта ыстыққан кейін жаңағыдай өзінің функциясын төмендетеді, кейін қайтадан басталады деді. Сол себептен әр адам өзіне ыңғайлы уақытын таңдау керек. Енді ну, айтады ғой, ең жақсы врач ол өзің дейді. Бірінші адам өзінің организмін сезу керек деп ойлаймын. Фред или жаңағыдай біреумен спорласып алып 4 сағат отырамын деген ол болмайды. Иә, жағарысып отырып алатын кісілер болады. Сосын әдетте аяғыңның суық өтпесін міндетті түрде жылы жүр деп жатамыз. Енді осы суық суға түсудің бүйрек зәр шығару жолдарына ешбір зияны жоқ па? Негізі жаңағыдай өзім айтып өтейін, енді өзім деген нелермен бұл мен суықтан прям енді жылы жақтан келдім, оңтүстіктен осы Астанаға келдім. Сол кезде қатты жаурайтынмын, бірақ осы соңғы осы процедураларды неғылған соң мен қолбақты шешуді бастадым. Прям қолбақ уже киюге қол ыстық болады. Азанда тұрсам да жаңағыдай қолбақпен неғылады, уже қолбақ шешесің, уже ыстықтай бастайсың, футболка мен курткаң киіп жүре беремін деген сияқты. Бұл жерде мәселе сіздің организміңізде сияқты. Сіз егер бірден барып жаңағыдай аяқпен тұрып жаңағыдай суықты өткізетін болсаң, бұл жерде иә болмайды. Ал сіз жүгіріп дайындалып алып жаңағыдай негізі маржованияның алдында сол жүгірген өте пайдалы. Бірінші жүгіріп аласыз организмді, ол кезде міндетті түрде мынандай болады, аяқ киіміңіз жылы, кәдімгі аяқ киім, кроссовка болса да жылы болу керек, жаңағы қалың әскимен. Одан кейін барып жаңағы қолбақ и бас киім киіліп жүгіресіз. Одан кейін барып вот суға түсіп шыққан кезде де бірінші жаңағыдай басты сүртіп бас киіміңізді и аяқ киіміңізді кию керек міндетті түрде. Сол себептен бұл жерде жаңағыдай көбісі айтады да осыдан кейін салқындап қалдым дейді. Ол демек өзінің денсаулығына дұрыс жаңағыдай есеп алмаған, расчет алмаған және осы шараларды дұрыс қолданбаған деп ойлаймын. Жылыну мақсатында бәлкім бірден ыстық шай ішіп жіберу деген секілді бірден ерсу керек пе тағы осыдан кейін? Иә, мен тағы да бір айта кететін жағдай, осы Астанада жаңағыдай маржовный клуб деп аталады. Клуб бар, мынау Атыраусский мосттың жанында өздерінің жаңағы кішігірім екі бөлмелі жаңағыдай бутик дейміз ба, сондайы бар. Өздері жаңағыдай әр аптаның суббота, воскресенье, жексенбі, сәрсенбі күндері сол күндері жиналады. Азанғы сағат 10-нан кешкі түске жаңағыдай бірге дейін барлығы түседі. Түсіп шыққан соң міндетті түрде барып шай ішеміз, бас қосамыз, сөйлесеміз, өзіміздің осы алған эмоциямен бөлісеміз деген сияқты жаңа адамдар. Солай жасаймыз. Және осы жерде бір кісіні айта кеткім келеді. 39-шы жылғы, 1939 жылғы Мейлс деген кісі. Ол кісі енді 42-ші жыл деді ма түсіп жатқанына. 42 жыл болған осы маржаванияға түсіп жатқанына. Сол осы келердің алдында өткен субботада барып сұрадым ол кісіден қалай деп. Жүзім ол кісі енді айтып жеткізе алмаймын дейді, мен көріп жүрмін пайдасын деп. Ол кісі мысалы біз жаңағы аяқ киіммен барып суға түсетін болсақ, ол кісі жаңағыдай аяқ киім ешнәрсе кимейді, жаңағыдай барып суға түседі, судан шығып тағы да біраз күтіп тұрып қайтадан түседі деген сияқты. Уже ол кісі жүзеді алады, жаңағыдай салқын суда жүзу деген сияқты. Енді бірақ ол кісінің дәрежесіне жету үшін де біраз жылдар керек, уақыттар керек, бірақ пайдасын сол кісіге қарап көрсетуге болады. Ешқандай 85-те жаңағы 87-де да 87-те деп айтпайсың, өзің болып тұрысты айт, орнымен сөйлейді жаңағы өзі машина айдайды, жүріп келеді, соған байланысты бұнда өте.